Ата-ананың көптен зарыға күткен жалғыз ет. Қуаныштан есі шыққан Аяш әкей мен Нағима апа Балпанақтай ұлдың есімін табылды қойды. Араға сан жылдарды сала қара бала күллі қазақтың табылдысына айналды. Табылды кішкентай кезінде домалаяқ толық болған дейді. Соны жаңа мамасы үстіне попайка тігіп берді болған ғой. Жаңа бүйтіп есік алдында көп баламен ойнамайды дейді, негізі ортаға қосылмайды дейді. Жаңа жел өргенде топ-тобаяқ қойып, ана қақпаға бір тиіседі дейді, жеңімен бірге ана қақпаға бір тиіседі дейді, домаланып жүреді дейді. Сосын көбіне айтатын жаңа мамасының етегін ұстап жүреді екен. Негізі табылды домбырамен келмеген өнерге. Бірінші ол гармошкамен келген. Үйде гармошка ойнап үйренген. Кішкентай кезінде. Содан балалайка ойнаған, домбыра ойнаған, жаңағы сосын гитараға келген. Әнді домбырамен де, гитарамен де шығара береді. Ойын баласынан бөлек жүретін бала табылды өзгелерден оқшау тұратын. Одан көрі ауыл ақсақалдарының әңгімесі мен жырына құлақ түріп, бабалар тарихының тұңғиығына сүңгіді. Кітап оқуға құштарлығы артты. Кәдімгі Соғырсталма ақын туған нағашысы болды. Менің мамамның ағасы. Соғырсталмада осылай отырғанда сені кәдімгі бес саусақтай айтып береді бәрін. Солардан жабысқан болар. Ең алғаш кітапханадан дейді, жаңа оқығанда Бердібек Соқпаевтың ол кезде ескі кітап қой енді. Соны алып, үйге алып келдім де, жаңа аяқ киім шешпестен, ол кезде оттың пештің астынан құладым да, солай бітіргенше оқыдым дейді, жаңа Бердібек Соқпаевтың кітабын. Соны оқыдым, содан кейін мамасы келеді ғой енді. Балам-ау, мамаң немене аяқ киіммен төрге дейін шығып? Апам, мына кітап қызық екен. Үнемі осы үйдің ішін шашасында тастайсың. Бар шық, аяқ киімін шеш. Жоқ, ананы енді алсам дейді, ана кітапты бір айырылып қалатын, ұмытып қалатын сияқты, ар жағы не болады, қызық дейді. Сөйтіп, жаңа өзінің балдарын айтады, кітап оқыңдар деп сол кезде әңгіме қылатын. Есеп қисабы көп математика, физика, химия пәндерінен көрі бала табылды әдебиетке, тарихқа ерекше ден қойды. Батырлар жырын, қисса дастандарда түйірін қалдырмай оқыды. Уақыт өте келе бала ақынға бабалар рухы жан сарайын айқара ашты. Әдебиеттік оқуға деген өзінің ұшқырлығы байқалды. Махамбеттің көп шығармасын жатқа айтатынды. Енді 6-да да 7-де де кездеседі. Жаңағы шығармасы көп қой ол кісінің енді. Ал қане табылды, сен айта қойш? Ереуіл атқа ес алмай, егеулі найза қолға алмай, еңкі жүріс алмай. Тыңдарманда төбесі көк сөз күлер, экраннан эбереске өздігер. Обанадыр адырларды төбелеп, төбелерді тау деседе бездігер. Тартыспай аңғам жатыптай көкеммен, тау емес қырылы боп өтеммен. Осы қырда төбешіктей аналар, дүниеге таудай ұлдар, әкелген. Ерліктері айналмайтын елеске, ереулатқа ерін салған егесте, ереулатқа ерін салған егесте. Махамбеттің өзі бір тау емес пе? Гитарада өлең айтады, қолы босап кеткенде. Спортпен айналысты, күреспен айналысты, сол күреске барады. Біз қызға қарайтынбыз, күреске, сайысқа кетіп бара жатқанда, халықаралық сайыстарға қатысты, Махачкалаға кетіп баратырмын дегенде қызығып қоштасып қалатын едік. Сон бізде барғымыз келіп. Өнерден өзге күрес секциясына қатысқан табылды, Бозгілемде талай палуанда ұршықша иіріп, облыстық, республикалық, халықаралық жарыстарда Атыраудың абыройын қорғап жүрді. Мектеп бітірген соң бозбала Арман қала Алматыға аттанды. Алайда 1986 жылғы желтоқсан оқиғасында саяси жүйе жігері жасымаған жас студентті оқудан шығуға мәжбүрледі. Табылды өзінің айтуынша, ең 87 жылы, 86-та студент желтоқсанда оқудан шығып,
87-те әкесінің осы үйді берген, үкімет бергенде жаңағы ремонт кезі болып жатыр дейді. Сол кезде осы жерде ремонтта осы шифонер болды дейді. Сол кезде гитар деген алғаш алып, Мұқағали Мақатаевтың өлеңін алып, ұнатамын мен сені деген гитарға қарап, осы айнаға қарап, сол ән туды дейді. Осы айнаға қарап шығардым дейді. Мұқағалидың жаңағы ұнатамын мен сені осы айнаға қарап сол ән туды дейді. 87 жылы декабрь деп Табылдың айтуы. Негізі осы үйде көптеген әндер дүниеге келген. Ұнатамын мен сені деген менен, көрмегенді басқадан сенен көрем. Өз обалың өзіңе, өзіңнен көр. Ғайып болсам бір күні, егер деме. Ұнатамын мен сені, арманымда еңселі, өмірімнің өлшемі, ұнатамын. Жалпы әкемнің әндерінің ішінде біраз әндері ұқсас келеді. Соның бірі Заманездар. Октябрь таңы арайлап атты, нұрлы еді қандай таңғы қыр. Шапағын шашқан большевиктердің жалауларындай қан қызыл. Тамаша таңмен таласа тұрып, адасты қанша сан тағдыр. Тамаша таңмен таласа тұрып, жарасты қанша сан ғұмыр. Деп келетте, ол ән Асан Қайғыны аңсау дейтін әнге өте қатты ұқсайды. Әзелден біздің бабамыз шіркін, болған ау сірә қыр кезбе. Даламның шетін шиырлай берген, тайпалар кезіп жылды өзген. Дендерім менің, кең жерім менің, көлдерім қырат белдерім. Асан Қайғы атам өтіпті сені, жер ұйықты зеп бір кезде. Деген әнге өте қатты ұқсайды. Бұл буындары да әндердің түсуі де. Барктың шығармашылығында екпіні, буыны, музыкалық стилі жағынан ұқсас әндер баршылық. Мәселен, Сәйгүлік пен Табылдың әні, Наурыз бен Солдат сағынышы атты әнінде ортақ тінді жазбай танисыз. Табылды оқуға қайта оралып, әдемі әндері студенттер жатақханасынан әуеге қалықтады. Енді қазір жаңағы жоғалған пышақтың сабалтын болып, Табыл қазір енді әндер бүкіл халыққа жайылып кетті ғой. Солардың ішінде алдыңғы сатында осы Сәйгүлік деген атпен менің элегия өлеңімде кетіп баратыр. Сол мұның енді тағдыры жолы болған өлең. Кездерде кейде қара бұлт айды бүктеген, үйіме үнсіз тұнжырап қайғырып келем. Талықсып жатып содан соң кетемін ұйықтап кетсем түсімде Сәйгүлік көрем. Талықсып жатып содан соң кетемін ұйықтап кетсем түсімде Сәйгүлік көрем. Мінемде шабам алдымдан аңғарлар қаптап, тауылдардан орғып өтемін заңғарларда тап. Жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам, мен болсам арман тұлпарым арманнан таппа. Жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам, мен болсам арман тұлпарым арманнан таппа. Сәйгүлік әні секілді сол кезде Күнікей қыз әні де жастардың арасында жиі айтылып танымал болып кетті. Өлеңнің авторы ақын Шакизада мен Табылды ән шыққаннан кейін арада 35 жыл өткенде тілдескен. Онда да телефонмен. Тағдыр ақын мен сазгерге кездесуді жазбады. Күнікей қызбен күн астындағы едің бе әлде гүлнәзік? Мұңыма менен ол астындағы отырмын енді жыр жазып. Үйіме қайтам өкініп танып, сүйемін деуге бата алмай. Төлеген болып мекенеп тұрып, жайықты кешіп өте алмай. Төлеген болып мекенеп тұрып, жайықты кешіп өте алмай. Табылға айтам, сен білесің ба деймін. Сол Күнікей қыздың қаяқта тұратынын білесің ба деймін. Күнікей қыз Индер ауданында
Индерборска қыстағында геофизика 18 көшесінде тұрған Майра Рахымғалиева деген қыз дегенімде табыл таң қалып қалды. Сонда ол сол менің жерлесім болып шықты ма? Иә, сіздің жерлесіңіз дегенде, тоқта тұрыңыз Жаке деді. Не дебем? Мен оны танимын деді. Ол қазір бір ауылда тұрады, мен оны жақсы танимын деді. Рахымғалиева Майра болатын болса, ол керек болатын болса, менің құдашам деді. Бірнеше рет кездестім дейді. Бірақ мен ол соның көнекей қыз екенін ойламаппын деді ғой. Ноты білмейді, көкірегіне сақтайтын болу керек сол. Сосын сол оңашада 3-4 рет иін қандырып, сол орында болғаннан кейін бар, сол көпшілікке шығатын болу керек. Содан кейін енді көпшілік болғанда ол сахна жоқ. Әуелгі оның табылдың орындайтын сахнасы жаңағы жатақхананың фойесі. Соған шығып, сосын табыл гитарасының үнін естісе болды, сол бала шаға үлкен кішілі сол журфактың жатақханасының бәрі қаттап кетеді. Сол ананыңды, мынаныңды, сосын мына бір жаңа туып етті болсын. Сол туған күн кештерінде сол құлағымызға сіңеді сол жақ. Мен өзім басым бірінші курста табылдымен бір бөлмеде тұрдым жатақханада, 5-ші жатақханада. Сол кезде бүкіл Қазғұраттың гимніне, әнұранына айналған Қыпша белің ай деген әні болды. Оны мына журфактың жатақханасының балконынан табыл айтып отырған кезде қасындағы жатақханалардың қыздары шығып балконнан мына жағында тарих факультеті, қарама қарсысында филология факультетінің бәрі ұйып тыңдайды. Табыл әнін бітірген кезде бәрі қол соғады, тағы да сұрайды, тағы айтады. Қыпша белің ай, сенің қыпша белің ай, көжегіне қоянның оқсап едің ерекем ай, екі тілек бір жерден шықса дедім ай, екі тілек бір жерден шықса дедім ай, қыпша белің ай, қыпша белің ай. Көз қарасың ай, сенің көз қарасың ай, көрмедің бе қазақтың боз баласын ерекем ай, неге сонша жымиып назданасың ай, қайтем сені маңдайға жазбағасын ай, көз қарасың ай, назданасың ай, көз қарасың ай, мәз боласың ой. Табылдының шығармашылығынан ортақ туында Арал қызы әні өмірге келді. Өлең 1982 жылы 13 қаңтарда жазылған еді. Кейбір жерлеріне рұқсат сұрады, бір-екі сөздерін өзгертсем бола ма деп. Өзгертіп мен рұқсат бердім. Негізі өзі Табылдың өзі кінәмшіл адам. Әндерінің бір нотасынан нұқсан келсе, кәдімгідей қатты бұлқынып тулап рұқсат бермейді, бірақ мен өзім одан гөрі кеңшілік жасадым да, сол кейбір сөздерін өзіне бейімдеп аздап бір-үш сөзім екен өзгертті, қазір дәл қазір есімде жоқ. Қасиетті Каспийдің өліме, атырауым жайығым жүрегіме, аралды қыз бір күннен арал болып, қол бұлғадың дария білегіме, сарқылдың батырліктің таласында, дүрмің жатты көзіңнің шарасында, алас ұрған кез қайда аралды қал, арал болып сарқылып барасында. Ендерде қарттыққа жатқан Аяш ақсақалмен Нағима әжей Алматыда оқыған жалғыз ұлдың жолын тосты. Әрине, оқу орнын бітіргеннен кейін Табылдының туған өлкеге оралуына желтоқсан оқиғасы да себеп болды. Десе де, жүректе бұлқынған ұлттық рух ән болып көкейге, одан көмейге төгіліп, ел ішіне әуелеп тарап жатты. Мен қазақпын. Гури Назаревтің рухына арналған алғашқы хат әні соның айғағы. Сөйтіп, Табылда Атырау деген атаудың осы атырапқа берілуіне қомақты үлесін қосты. 1990 жылы Тамашадан Табылда жарық етті. Табылдының тағы бір үлкен адамдарға ұқсамайтын қасиеті, бұл ән мен сөзді бірге жазады. Сосын екінші ерекшелігі, ол сөзін алдын ала жазып қойып, ән сөзін жазбайды. Екеуінде ойша жазады.
Оны бірінші бір куплетін ойша жазып алады, одан кейін ән сонымен қайталанады да, екінші куплетін тағы соған жалғастырып жатады. Жатырған шөгіп атандай далам, жібек жолының өткелі. Қос құрлықты қатар жайлаған бабалар біздің тектеді. Жүргенде солар көтеріп кеуде, тамырға теңеп орысын. Бөлген жоғалар материктерге атадан қалған қонысын. Егер шынымен де Табылды Алматыға барса, өзінің ортасында жүрсе, мүмкін оның өмірі де, оның өнеріндегі биіктікте мүмкін бұдан да жоғарырақ болар ма еді. Бірақ соның барлығын түсіне тұра, ол өзінің қарт әкесі мен анасының көңілін қимай, солардың қасында қалуды жоспарлаған. Оның сол бір өзінің сол үзілдеген, сол майда қоңыр дауысы, сосын еркін алатын. Мен бір күн қиқылдап даусым шықпай отыр, даусым келмей отыр дегенді естімеппін өмірі. Қандай ортада, қандай жағдайда машинаның үсті астаушасы болсын, пойыздың үсті болсын, дала болсын, ол даусым келмейді дегенді естімеппін. Мол дауыс бір жатқан. Содан кейін жаңағы өзі тек жаңағы мынаны айт десең тек жаңағы патипон құсап ондай жауады. Бұл көңілім қош келмесе ештеңе айтпайды. Қойшы. Тағы артынан болар тағы деп қояды. Мынау балаларының аттарын қойғанда да осы үлкен бір ата дәстүрімен жаңа үлкен рухани бір жолдармен қойылған. Мысалы Ақбаянның атын өзінің әні атыңды сенің айтамын ән қылып неге қозымауды күлімде баяндаймаған деген әннің құрметіне қойған Ақбаян деп. Сазгер ағамыздың соңынан қалған бала шағасының есімдері де өнер деген құдіреттің бір тініне байланған. Ақбаяннан кейінгі Айнамгөзге есімі атақты әнші Мұхиттың ғашығы Айнамгөздің құрметіне қойылды. Абылұлдың есімі жырау және күйші бабалардың есімімен септесті. Тек сүт кенжесі Әйгерімнің есімін беру мәртебесі Зайыба Қарлығашқа ұсынылған. Атыңды сенің айтамын ән қылып неге, қолым-ау деші күлімде баяндай маған. Тірлікті мынау жаным-ай мәңгілік теме, ұйықтап кетсем бір күнде оянбай қалам. Тірлікті мынау жаным-ай мәңгілік теме, ұйықтап кетсем бір күнде оянбай қалам. Оянбай қалам бұл шындық ұрыспа қарғам, шөлмек тірліктің белгілі құлай сыңарым. Гитарамдағы біреусіз бұрышта қалған, бауырыңа басы белгілі бір жылайсың әлі. Осы Ақбозатты Табылжанға сыйға тартқан кезде балаша қуанып еді өзі. Тарықтық. Қандай сезімде болған білмеймін, жақсы қуанып еді маған. Содан соң осында келіп тұрады, маған іздеп келеді. Осы машинаға жақсы абадоктар салады, бір іздеп келеді, мысалға маған. Келіп қасыма келіп тұрады, қарайды, не айтар екен деп. Сосын мен айтам, комплиментер айтам, қандай абадок қандай салғансың деймін. Бір келеді, ішіне чехол салат келеді. Сиденьесіне чехол салат, рульдеріне чехол салат. Сондай қызықты. Өте өзі мұқият болды. Өте жақсы ұстады. Бұл машина деген әлгінге дейін бұл машина. Әлгінге дейін жүреді. Қазір осыған аккумуляторын салып бензинін құйса, бұл машина қазірде жүретін машина. Тек мұна кішкене Табылжанның да кетіп қалғанына уже қанша 6 жылдай уақыт болып қалды. Енді Абылда 3 жылдай оқып жатыр. Кезінде Абылайда бір ғазап тұрып қалғаны болмаса, бұл енді мұра болып қалды. Манағы өзінің бір өлеңі бар ғой Табылдың. Қалады аузыңда сарыдысың, қалады гаражыңда сары болған деп. Мен бұл машинаны оған сыйларда ондай ойда болмап едім. Тап сол артында осы Волга қалып қойсын деген оймен сыйламап едім. Просто өзінің өлеңінде айтылған, бірақ тағы да солай болды.
сол жаққа аттанасың бәрі барған, қалады көкірегіңде алып барман, қалады аузыңда сары тесің, қалады гаражыңда сары болған, қалады аузыңда сары тесің, қалады гаражыңда сары болған. Ел ішінде жүріп табылда ән-күйлердің шығу тарихына ерекше ден қой. Құм ішінде табылған көне жәдігерді мұражайға жинады. Қарға бойлы Қазтуған, Шалкиіз, Доспанбет, Жиенбеттің шығармаларын жіті зерттеді. Мысалы біздің елде Баламайсаң деген атақты күйші болды. Сол күйшінің жатқан жер белгісі, соны тынбай ізденіп, көп адамдар арқылы сұрастырып, ақырсында соның мәйітін, бейітін тауып белгі қойды. Мұрат Мөңкілінің қайтыс болған жеріне белгі қойды. Табылды тағдыры тауқыметке толы, ізінде сұраушысы жоқ ақын жазушыларды 21 ғасырдан да іздеді. Марат Отаралиев, Меңдекеш Сатыбалдиев, Сағат Әбдуғалиевтің шығармаларын бойлады. Өлеңдерін жинақ етіп шығар, Сағаттың тәтті мұң өлеңіне ән жазды. Жанымнан көрдім кеше түн, жанар жаумыт жан ғорбом, жопар сенен есетін. Жайықта жауған, жайықта жауған, жайықта жауған жаңбырдың, жопар сенен есетін. Жайықта жауған, жайықта жауған, жайықта жауған жаңбырдың. Ендерде жылда аудан көлемінде сазгер атындағы көркем сөз оқу шеберлігінің байқауы мен ән фестивалі өткізіліп тұрады. Сонымен қатар Табылдың 50 жылдығына орай еркін күрестен республикалық дәрежеде жарыс өткізілді. Өткен жылдан бастап республикалық деңгейдегі Табылды өзі 8 қырлы, басырлы азамат бір кездерде күреспен айналысқан, соның атында республикалық күрестен де еркін күрестен жарыс ұйымдастырып келе жатырмыз. Адай қол кісі, Қосай мен нағашым бар, мен Қосайдың Адайдан туғанмын, шешем Адай. Сол кезде мен бір жақсы өлең оқысам, риза болып кететін да, жүгіріп келіп маңдайынан сүйіп, қолынан сүйіп, бұл Адайдың жиені ғой деп бүйтіп арқаланып қалатын да мінезі болды да. Ондай бір топырақтан шыққаннан кейін мен өсіп келе жатырғаныма деген қызғаныш та ол кісіде болды деп байқамаймын мен. Тек маған мүшәйраларға қатыспа дейтін да, ол кісі ондай конкурстарға қатысқан адам емес қой. Мен мүшәйраларға үнемі жиі қатысатынмын да, сосын мен сыртымнан да ұрсып отыратынын еститінмін. Соғысқа айтып едім мүшәйраларға қатыспа деп. Табылда бір өмірге деген өкпе ма, ерегесі ба, бір нәрсе болатын. Көзқарас сезінетінмін да. Асанға иғатам, неге кешікті? Кезікпейді ме гүлмекен? Ер айтушы бекерден бекер кешікпейді деп, бұл көкем. Бабалар рухы сезінген, оны әнге салып әлдилеген, жастарды шынайы махаббатқа жетелеген Табылдағы 2010 жылдың 19 қазанында ұйқысынан оянбай қалды. Алып жүрегі ауыртпалықты көтермеді. Енді сол кездегі өмірдің бір көрінісін айтайын. Бір бас қосуларда, дастархандарда біздер төрімізге сол кездердегі бір саудадан бағы жанған, бір кішкене дүкендер ашқан, әлде қалай бір жаңқалталарына ақша түскен адамдарды төрге қойып, соларды дәріптедік те. Ал дарын Табылдымыз төменгі жақта өзінің гитараменен көңілден жарып шыққан өлең айтып, тек қана әншінің ретінде бағаланған сияқты. Сол себепті де Табылдың өз ортасы болмады. Өз ортасы болғанда да оны дұрыс қамқорлап сыйлай алмаған сияқты. Меніңше Табылдың ең бағаланбай кеткен жері сол тұс. Әкім қаралардан, бүгін кіші айтқанда шенеуніктер деп атамыз, олардан шапағат көрген жоқ. Ешқандай көмекті көрген жоқ ештеңеде. Оны сұрамады, олар береміз демеді. Тек қана Атырауда әкім болған жалғыз Иманғали Тасмағамбеттің кезінде ғана
үлкен қолдау көрді. Сол кезде қанаттанды, сол кезде керемет әндер туды. Әрине, сазгерге азаматтық қамқорлық жасаған Бақтықожа Ізмұхаметовтің парасатын аттап өтуге болмас. Табылдыны Оралға қызметке шақырды. Өнеріне қолдан келгенше қолдау білдірді. Осы төбені Есенжол Домбаевқа берген. Сонда айтқан, аға, осы төбе сізге сыйлаймын осы төбені. Осы төбе сіздің атыңызбен аталады деп, содан осы халық арасында Есенжол Домбаевтың төбесі деп аталып кеткен. Ал одан кейін талай осы жерге талай таланттар келді. Ол досы Ерсайын Жапаққа да ана жерде бір төбені сыйлады. Осы көріп отырсыздар, осы жерде төбелер көп. Соған сыйлады. Одан кейін өзінің ерке аяулы қарындасы, өзінің сүйікті братишкасы атанған Елена Абдыкалықова да бір төбе сыйлады. Бір құдірет тулағанда жасқанда, құлашырмай тауға шыңға асқарған, қыр баласы тауға қарап өспейді, қыр баласы қол созады аспанға. Табылдыны көзі тірі кезінде сыр жұрт түгілі, басқалар түгілі, қасындағы бізде құбылыс деп ойлаған жоқпыз. Қасында жүрген кезде байқамайсың. Өлгеннен кейін ғана сыншылар ептеп бағасын бере бастады. Жалпы қазір жұрттың бәрі оның құбылыс екенін мойындауға айналды. Табылды шынымен де құбылыс. Табылды қазақ өнерінде сөзін, әнін және де орындаушы ретінде сөзі мен әнін жазып орындаушы ретінде ондай құбылыс болған жоқ. Достарына хабарласып тұрды. Соңынан қазір айтып жатыр ғой. Барлығында олай болды деді. Бірақ шын мәнісінде жалғыз болды. Табыл дүниеден өткен кезде мен ешнәрсе жаза алмадым. Ол жөнінде тек аяқ астынан ақындар да көп өлеңдер жазып, әндер жазып, тіпті ол кісіні шала білетіндердің өздері мақала естеліктер жазып, сондай сәттер болды. Жалпы сондай әдеттер болады ғой бізде, адамның ажалының өзінен пайда іздеп тұратын қасиет, қазақта бар қасиет қой. Сонда мен жаза алмадым да, содан 5 жыл өткеннен кейін осы Атырау қаласында бір кеш өткіздік. Сол кеште қарсаңында бір отырып жазғаным бар еді. Жайықтан ұшқан жалқысаз пайымдар едім парқымас, парқымды ұғар қалқымас. Жайымды енді сен тыңда, жетімде қалған жетішек, төлеген ғұмыр табылжыр, әуелеп ұшқан алтығаз, жайықта қалған жалқығаз. Парасатпен парықсыздық, адалмен арам, талантпен дарынсыз қатар жүріп жатқан мына атау керек өмірде адамның құлагерін сүріндірген атқа мінер елден де табылды. Туған жер шығармашылық адамына тар қапас, тозаққа айналды. Жанымды салма зарлатып отқа, болмысым сені күттер күн, алып кет мені Алматы жаққа, азаптан сөйтіп құтқарғын. Рәсуәсі болып ессіз қаламның, дендерім туған жерімде, махамбет құсап бассыз қалармын қаройдың қара көрінде. Әндерім қазір өзімнің барлық концерттерімде Табылдың ән поэмасы қазақ едім дегеншені орындап, ол да көпшіліктің құлағына жетіп жатыр. Кез келген мына елдікті ойлаған патриоттық тәрбие дейміз, біздің ұлттық болмысымыз, тарихымызды, әдебиетімізді түсінгісі келген адамға Табылдың шығармашылығы бірден бір таптырмайтын құнды бағалы қазына деп есептеймін. Ерім дейтін ел болмаса, елім дейтін ер қайдан болсын деп Ахмет Байтұрсынов атамыз айтпақшы. 5 күн қу тірліктің қамында Табылдының қадіріне жетпедік. Ерлікті, елдікті айтуда кемі болмап еді ол ердің. Енжарлық басып, ән құдіретін қара жерге аманаттағаннан кейін ғана білгеніміз өкінішті.